Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Қытай зерттеулері тақырыбы денсаулық сағат бағдарламасында армысыздар, құрметті достар, құрметті тыңдаушыларымыз, қош келдіңіздер. Профессор Кэмпбеллдің Қытайлық зерттеу кітабы. Бұл қазіргі қараңғы әлемдегі нағыз жарық сәулесі. Ол тамақтану мен денсаулық мәселелерін нақты және толық көрсетеді. Сондықтан сіз өзіңіздің надандығыңыздан, түсінбеушілігіңізден және олар сататын өнімдерді жеуге дайын болған адамдардың құрбаны бола алмайсыз. Менің ойымша, бұл тақырыптың көптеген артықшылықтарының бірі Кэмпбелл сізге өз тұжырымдарын айтып қана қоймайды. Ол сізге балаға не бар және не жоқ екенін көрсетіп, төмен үйретпейді. Оның орнына өмірде көпшілігіңізден көп нәрсені білуге, ашуға және жасауға қабілетті сенімді дос сияқты. Ол сізге диета мен денсаулыққа қатысты мәселелердің толық түсіну үшін қажет ақпаратты кедергісіз, анық және кәсіби түрде ұсынады. Ол сізге саналы таңдау жасауға еркіндік береді. Әрине, ол ұсыныстар мен кеңестер береді және олар өте жақсы. Бірақ ол әрқашан бір немесе басқа тұжырымдарға қалай келгенін көрсетеді. Ақпарат және шындық бұл маңызды. Оның жалғыз мақсаты мүмкіндігінше сау және сау өмір сүруге көмектесу. Мен Қытай зерттеуін екі рет оқып шықтым және әр жолы өзіме көп нәрсені таптым. Бұл батыл және тана кітап. Бұл өте пайдалы, керемет жазылған және маңызды. Кэмпбеллдің жұмысы революциялық тұжырымдарды қамтиды және сонымен бірге нақты және нақты түрде таң қалдырады. Егер сіз таңғы асқа бекон жұмыртқаларын жеп, содан кейін қандағы холестеринді төмендететін дәрі қабылдағыңыз келсе, бұл сіздің құқығыңыз. Алайда егер сіз өзіңізді денсаулығыңызға шынымен қамқорлық жасағыңыз келсе, Қытай зерттеуін тыңдап, оны бастаңыз. Қытайлық зерттеу тамақтану және денсаулық байланысын ауқымды зерттеу нәтижелері. Егер сіз осы көрнекті кеңесшінің кеңесіне құлақ ассаңыз, сіздің денеңіз өмір бойы күн сайын сізге жақсылық жасайды. Джон Робис диетаның адам денсаулығына әсері мәселелерімен айналысатын әлемдегі жетекші мамандардың бірі. Оның New America диетасына арналған кітаптары, жаңа Америкаға арналған диета, біздің денсаулығымызды қалпына келтіру, денсаулығымызды қалпына келтіру болды бестселлерім. Ескерт, рет, тамақтану және денсаулық байланыстен ауқамды зерттеу нәтижелері. Кіріспе жәрі не айтсақ болады? Қоғамның дұрыс тамақтану туралы ақпаратқа деген қажеттілігі мені осы салада тәжірибелік зерттеулер жүргізуге арнағанын кейінде таң қалдырды. Диеталық кітаптар көп жылдық бестселлерге айналады. Танымал журналда дерлік ұсыныстар, бар газеттер үнемі осы тақырыпта мақалалар жариялайды. Теледидар мен радиода олар дұрыс тамақтану мәселелерінің үнемі талқылайды. Осындай ақпараттың көптігін ескере отырып, сіз өзіңіздің денсаулығыңызды қалай жақсартуға болатынын білесіз бе? Сіздің ағзаңызды пестицидтерге ұшыратпау үшін
органикалық деп белгіленген тағамды сатып алу керек пе? Қоршаған ортадағы өзгерістер негізгі қатерлі ісік болып табылады ма? Немесе, сіздің денсаулығыңыздың жағдайы, сіз туылған кезде жартылай чили болатын гендермен алдын ала анықталған ба? Көмірсулар шынымен майлы ма? Сіз тұтынылатын майдың немесе тек қаныққан майдың немесе трансжидің жалпы мөлшері туралы алаңдауыңыз керек пе? Қандай дәрумендерді қабылдау керек және бұл мүлдем қажет пе? Қосымша талшықпен байытылған тағам астап аласыз ба? Балықты жеу керек пе? Егер солай болса, қаншалықты жей? Соя өнімдері жүрек ауруының алдын алуға көмектеседі ме? Менің ойымша, сіз бұл сұрақтардың жауаптарына толық сенімді емессіз. Және сіз жалғыз емессіз. Ақпараттың көптігіне және әртүрлі пікірлерге қарамастан, денсаулықты жақсарту үшін не істеу керектігін өте аз адамдар біледі. Себебі, тиісті зерттеулер жүргізілгенімен, олар өткізді. Тамақтану мен денсаулық арасындағы байланыс туралы көп нәрсе білеміз. Алайда нақты ғылым қажетсіз және тіпті зиянды ақпараттың астына көмілген. Бұл тамақ өнімдерін өндіруші компаниялар төлеген жалған ғылыми зерттеулер тамақ өнеркәсібі жүргізетін жаңа диеталар мен пропаганда. Менің бұл өзгерту, мен сізге күмәнді жоюға, аурулардың алдын алуға және емдеуге және толық өмір сүруге мүмкіндік беретін тамақтану және денсаулық мәселелерін түсінудің жаңа негізін бергім келеді. Мен жүйеде 50 жылға жуық болдым. Өте жоғары лауазымдарды атқардым. Ірі ғылыми зерттеу жобаларын әзірледім және басқардым. Олардың қайсысын қаржыландыратынымды шештім және ұлттық сараптамалық кеңестерді есептерін дайындау үшін көптеген ғылыми зерттеу материалдарын пайдаландым. Азық-түлік, денсаулық және уралар, аурулар туралы көптеген күнделікті ойлар дұрыс емес. Қоршаған ортадағы және тамақ өнімдеріндегі санитарлық химиялық заттар қаншалықты зиянды болса да, қатерлі ісіктің негізгі себебі емес. Ата-анаңыздан мұра болатын гендер бөлімінің басты 10 себебінің бірінің құрбаны болғаныңыздың анықтайтын негізгі фактор емес. Генетика саласындағы зерттеулер сан келмегенде әртүрлі ауруларға қарсы дәрі. Дәрмектерді табуға көмектеседі деп үміттенгендіктен қазіргі кездегі тиімді шешімдер еленбейді. Осындай анықтама достар, Қытай зерттеулерінде тақырымында. Бұл зерттеудің жалғасын келесі жолы жалғастырамыз. Келесі бағдарламаға дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық денсаулық, екінші байлық он саулық, үшінші байлық ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Барлықтарыңызға шын жүректен сөйлесек рубрикасына қош келдіңіздер деп айтпақшымыз. Шын жүректен сөйлесек бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында шын жүректен сөйлесек деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
салқын сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Сәлем достар, армысыздар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, құрметті біздің жаңадан қосылып отқан тыңдаушыларымыз, сіздерге сәлем жолдаймыз. Біздің шын жүректен сөйлесейік бағдарламамызға қош келдіңіздер. 25 керемет оқиға, некелі керемет кеңестер. Сон жалғастыра кетсек, Чарльздің бен Сьюзидің кездесіп, жаңағы оқиғасын жалғастырудамыз. Естеріңізде болса өткен жолы. Чарльздің қызмет уағыздары стенографияланды. Содан кейін дүйсенбі күні таңертең олардың жинаққа берді. Содан кейін Чарльзге редакциялауға берілді. Ол Сьюзи осы қоршаған ортаның бір бөлігі болса да, қоршаған ортаға назар аудармастан өз ісіне толық көңіл бөліп білді. Кейде өте қатты тиді. Әсіресе бұл таңертеңгі қызмет алдында. Ол алдындағы уағызға толығымен батқан кезде айқын көрінді. Сьюзи шіркеуге кірген кезде ол қайырлы таң деп қолын ұстап мүлдем бөтен адам еді. Және бұл үнемі болды. Кейін ол қалжыңдасып тұрды. Сьюзи де қалжыңмен осындай заттарға қатыса үйренді. Чарльз Сьюзиге адалдық жасағаннан немесе назар аудармайтынын түсінгенде, ол әдетте Құдайдың ісі оған ең маңызды екенін айтты. Бақытымызға орай Сьюзи өте шыдамды адам болды. Сьюзи ойланып, әрине олардың келісімі өте ұзақ созылды. Біріншіден әкесі қызына батасын неке беруге Чарльзбен. Чарльз уағызшының фантастикалық даңқы болды. Бірақ ол тек 20 жаста болды. Екіншіден жана саябақ көшесіндегі шіркеуінде неке рәсіміне уақыт табу қиын болды. Әр аптадан бастап шіркеу адамдарға толы болды. Жазда ол жерде жансыз болды. Чарльз адамдарды қатты ыстыққа байланысты үйде қалуға сендірді. Бірақ адамдар келді. Ал таңертеңгі ашу мүмкін емес болғандықтан, және жақындар осымен ештеңе істей алмады. Ал Чарльз жай ғана таяқшыны алды және шынын сындырды. Ол алдағы жөндеу суық бұрын ашуға болатын жаңа терезелерді жасауға мүмкіндік беретінін білді. Ал ғимаратты қайта құру басталған кезде қауымсыздық өзінің жиналыстары үшін эксеттер холды жалғалды. Бұл залға 4,5 мың адам сиеді. Лондонның қоғамы таң қалды. Құдайға құлшылық ету үшін мұндай ғимаратты жалға алу кезінде сойық іс болды. Жас уағыздаушыға барлық газеттер сын айтты. Олардың бірінде оның шіркеуінде жөндеу жүріп жатқанда ол әр қызметте эксеттер холда уағыздайды. Залды тығыз адамдар тұншықтырады. Оның сөздері жаман дәммен үлгісі. Жанандай бір ялшақ және жалған болған жақты. Дегенмен бұған дейін жарты сағат бұрын келмесеңіз, онда ішке кіре алмайсыз деп. Басқа мақалда Чарльз уағыздары келсенді сипатталды. Оның сөзі қанаққан және бір қиыншыл болды. Ол керемет дөрекілікпен, надандықпен және құрметтеумен біздің дініміздің ең маңызды құпияларымен айналысады. Чарльз бұл шабуларды байқамаған сияқты көрінді. Ол әкесіне мен қуаныштымын. Шайтан әлсіреді дейді. Ал мен Мәсіх үшін зардап шеккеніне қуаныштымын дейді. Сол кездерде ол апта бойы ұйықтап алмады. Қызмет болатын күні уағызда оған дұрыс күші жетпеді. Өйткені аудитория үлкен болды. Керіне қорқынышты болды. Сьюзи былай деп жазды. Оның дауысы міне бұзылды. Оның тамағы қатты ауырды. Және ол әрдайым бір стакан сірке тұнбасын кафедрада ұстап тұрды. Жылдар өткен соң Чарльз әлсіреді. Менің тамағым қиыршылық тас төсілген. Жана Парк стриттегі шіркеуде қайта құру барлық қиындықтарды шешпеді. Келушілер саны тез өсе және ғимарат барлық келушілердің сидыра алмады. Бір күні қала сыртында ашық ауада жиналып өткізуге тура келді. 10,000-ға жуық адам келді. Сол жазда Чарльз Шотландиядағы уағыздауға барды. Ол жағдайды өзгерту керек болды. Және ол бұл сапар жұмыс демалысына айналғаннан қалайлайды. Бұл оның бірінші бөлігі Сьюзи болды. Және ол оған өте өкінішті. Бірақ оның уағыздары шотландықтардың ыстық пікірін қарсы алды. Ол оған менің махаббатым, мен бұрын сені жақсы көретінімді білдім.
бірақ қазір мен сен маған қандай дәрежеде қажет екенін түсінемін. Мен қайтып оралғанда мен сіздің сенімдеріңізге мұқият боламын және бұрынғыдай нәзік болады. Мындаған адамдар Чарльз уағыздарын естуге ұмтылды және орын жетпеушілігінен жиналыстарға кіре алмады. Бірақ ол өзі бақытты сезінбеді. Ол сүйізі жазды. Мен үшін дұға етті. Мен бұрын Құдайға деген сүйіспеншілікке толы емеспін деп қорқамын. Менің рухани өмірім өліп баратқан сияқты. Мүмкін басқаларға бұл байқалмады, бірақ мен оны түсінемін. Даңқ дегеніміз не? Мен Құдайдың және оның жолдарынан кетсем, тіпті сіз сияқты таң ғажайып қыздың махаббаты. Мен көтерілетінді бастайтын биіктерге мені үйрелендіреді. Мен тағы да ешкімге танылмаймын. Бірнеше айдан кейін Чарльз уағызының алғашқы томы басында шықты. Ол сүзіге бірнеше күннен кейін мен Мисс Томсон сыйлай алмаймын деген дана білді. Ол бірнеше күннен кейін Мисс Сьюзанның Томсон, Миссис Чарльз Сперджен болатынын айтты. Олардың некесі 1856 жылдың 8 қаңтарында өтті. Чарльз 21 жаста болды. Мұндаған адамдар көшелерде топтастырылды. Барлығы жандан келгендеріне көргісі келді. Полиция жақын орналасқан кварталдағы көшедегі қауіпті қозғалысты әрең қолдап отырды. Рәсім күйеуі мен қылындық қалынды қалғандай өте қарапайым болды. Олар Парижде махаббат айына өткізді. Бұрын Сьюзи жиі француз тілін үйреніп, бірнеше ай бойы өмір сүрген сонда. Және олардың бірлескен сапары кезінде ол гид болды. Олар Версаль, Лувр, Париж Құдайының жинағында болды. Рассел Конвелл биограф былай деп жазды. Миссис Принч сияқты адам үшін ол өзінің білімдігі олқылықтарына түсініп, оның мәнері жақсылықты қалайтынын білді. Осындай білімді және шыдамды әйелі үлкен игілік болды дейді. Мінекей, осындай анықтамалар құрметті достар, осындай керемет екі жастардың бірігуі. Жалғасын келесі жолы жалғастырамыз. Бағдарламамыз аяғына келіп жетті. Келесі жолға дейін сау болыңыздар дейміз. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау сәлемет болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қарыңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе, келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Екі өсиетте жаратылыстың болғанын, Құдай заңының мәңгілік екенін және құтқарылу жоспарының барлығын растайды. Көне өсиетті құрбан шалу рәсімі болашақта болатын ұлы құрбандық құтқарышымыз Мәсіх Исаны
мезгеген болатын. Үзгі хабар және жаңа өсет құтқарушымыздың келетіні туралы рәміздер мен аяндарда алдын ала айтылғандай дәл орындалатынын хабарлайды. Дәруштің киімін киген екі куәгерім 1260 күн бойы куәлік айтады, делінген. Осы уақыттың басым көпшілігін Алланың куәгерлері түнекте өткізді. Папалықтар киелі жазбаны халықтан жасырып, тығып тастап, жалған пайғамбарлардың жұмсап ақиқатын керісінше уағыздады. Діни билік пен үкімет билігі жағынан киелі жазуды зерттеуге тыйым салынып, ондағы ақиқаттар бұрбаланып, олар жазбадан теріс айналған кезде адамдар діни сауатсыздыққа ұшырап, шынымен түнекте жүрді. Соған қарамастан кейбір адамдар жасырын түрде жазбаны зерттеп, алған білімдерін басқа адамдарға жеткізбек болғанда, биліктілер олардың ауыздарын буып, өздерін қуғын сүргенге ұшыратып, қамауға алып, өлтіріп, өртеп көздерін жойды. Қайыршы киімдегі куәгерлер дегеніміз осылар. Қуғын сүргіндерге қарамастан олар 1260 жыл бойы ақиқатты уағыздаумен болды. Осында ең қатыгез қайғылы замандардың өзінде Құдай сөзін шын ниетімен жақсы көріп, оның мәртебесін көтерген адал азаматтар аз болған жоқ. Бұл адал қызметкерлерге 1260 жыл бойы табандылықпен Құдай сөзін уағыздауға оның тарапының аса бір даналық берілген. Куәгерлерді біреулер ренжіткісі келсе, олардың ауыздарының жалын шығып, жәбірлеушілерден жалмайды. Егер де біреулер оларды өкпелетсе, өздері өледі. Құдай сөзін аяқ асты, қалғандар ешқашан жазасыз қалмайды. Бұл қорқынышты қауіптің мағынасы, аянда айқын берілген. Сол сияқты мен киелі жазуға өз бетінше сөз қосқандар жаралы індетке ұшырайды және одан өз бетінше бір сөз алып тастағандардың аттары көктегі өмір кітабының зым-зия өшіріледі, деп барлық естігендерге куәлік етемін. Бұл Алланың бұйрығын және оның айтқаны өзгертім деушілерге арналған ескерту. Және өзінің абыройы атағын пайдаланып, Құдай заны аяқ асты қылғандарға арналған ескерту. Бұл ескертулер Құдай заның орындаудың қажеті жоқ дегендерді үйреттіндіру керек. Өзінің ойын Құдайдың сөзінен жоғарғы санайтындар дүниенің көңілінен шығу үшін киелі жазудың мағынасын өздеріне ыңғайлы қылып, өзгеретіндер өз мойындарына өте қатаң қорқынышты жауапкершілік алады. Жер бетіндегі әр пенденің мінезі Құдайдың заңына сай келу керек. Ал мінездері одан өзгеше болып шыққандар оның алдында сотталады. Олар өз-өздерінің сөздерін айтып болған соң, екі куәгердің халыққа уағыз айтатын уақыт аралығын 1798 жылы аяқталды. Куәгерлер түнекте жүріп, өз жұмысын аяқтаған кезде түнқұйықтан шығатын хауан оларға бас салуға тиісті болды. Еуропаның көптеген елдерінде мемлекет және шіркеу басшылары папа арқылы жұмыс жасаған албасының белгінде болды. Бұл жерде біз албастының өз күшін жаңа тәсілдер арқылы көрсетіп жатқанын байқаймыз. Рим шіркеуі киелі кітапты құрметтеген болып, оны қолмен ұстауға болмайды деген саясатпен халыққа түсініксіз тілде ұстаған бойы ешкімге көрсетпей тығып тастаған. Сондықтан да куәгерлер Рим билігінің тұсында ақиқатты қайыршы кейпінде жүріп уағыздаған сонан соң басқа күш тұңғиықтан шығатын хайуан пайда болып, Құдай сөзіне қарсы ашық соғыс жариялауға тиісті болды. Екі куәгер өлтіріліп, көшесіне тасталған ұлы қала рухани мағынасы бойынша Мысыр деп аталды. Себебі киелі кітапта аты аталған барлық халықтардың ішінде тірі Құдайға ашықтан ашық қарсы болған халық мысырлықтар болатын. Мысырдың билеушісіндей көктегі Алланың абыройына тіл тигізіп, оған қарсы шығуға бірде бір монархты дәті жеткен емес. Мұса пайғамбар Құдайдың еркі пирғауына жеткізген кезде, соншама оның сөзін тыңдап, Исраилді босататын Құдай деген кім? Мен оны білмеймін,
және Исраилді босатпаймын деп жауап берген болатын. Бұл дегеніміз атеизм. Рәміздәлу жағынан Мысырмен салыстырылған халық дәл солардай Алланың қойған талабын ысырап тастап, имансыздық пен бағынбаушылық рухын байқатуға тиісті болды. Ұлы қала сонымен қатар рухани жағынан Садоммен салыстырылады. Құдай заны аяқ асты халыққа Садомның кесірі оның бұзылғандықтың заң ретінде тағайындалғанын байқалады. Мұндай күнә киелі жазбадағы қағдырында бұл аян орындалуға тиісті болған халықтың мінезі көрсетеді. Пайғамбардың айтуы бойынша 1798 жылға аз уақыт қалған кезде Иблис киелі кітапқа қарсы соғыс жариялады. Екі куәгердің үндері өшкеннен кейін халық Перғауының атеизмі мен Садомның бұзылғандығына ұшырайды. Осы аян Францияның тағдырында таңқалдырлық дәлдікпен орнанды. 1793 жылғы революция кезінде дамыған қоғамды тауып, тәрбие алған Еуропаның ұлы халқын билеп басқара алатындай адамдар дүние жүзінде алғашқы рет адамзат баласына берілген ақиқатқа қарсы шығып, Құдайдың және оған қызмет етуден бас тартқаны жайлы хабар бар әлемге мәлім болды. Бар ғылымның иесі, жаратушы Құдайдың қорқпастан бас тартқан жалғыз мемлекет осы Франция болатын. Бұл туралы біз нақтылы айғақтардан біле аламыз. Алғашын Германия, Испания елдерінде де кәпірлердің саны жеткілікті болғанымен, Құдай жоқ деп заңды түрде қаулы қабылдаған мемлекет Франция ғана еді. Бұл қаулыны адамдар көшеге шығып, би билеп, ән салып, қошеметтеп қарсы алды. Садомның бұзақылығының айқын ерекшеліктері Францияның бойынан осы жерде дәл көрінді. Садом мен Гамораның құрып кетуіне себепкер болған бұзақылық революция кезінде айтулы мемлекетке мейлінше билік құрды. Достар, біздің радио парақшамыз өзінің соңына келіп те қалды. Демек, бұл программамыздың қорытындысын айта кету керек. Негізі істің басталып жатқанын қуанту керек пе? Әлде оның қорытындысы қуанту керек пе? Сіздер қалай ойлайсыздар? Менше қорытындысы деп ойлаймын. Себебі жасаған ісінің жемісін көріп, қорытынды арқылы бағалап, жүрегің қуантады. Баяғыда айтқандай, бидайды сепкенде емес, бидайдың жемісін жинаған кейін ыстық нанды жегенде кәдімгідей рахаттанасың ғой. Осымен біздің бағдарламамыздың аяғында тыңдаушыларымыз қандай пайда алды екен деген ойдамыз. Егерде өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатымызға жеткеніміз. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп, ардағаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.